Мәңгілік бала бейне. Қазақ әдебиетіндегі ең күрделі де ауыр психологиялық философиялық пьесалардың бірі. Бұл шығарма ядролық сынақ құрбаны болған баланың тағдыры арқылы тұтас ұлттың қасіретін, өркениет атынан жасалған зұлымдықтың салдарынан бейнелейтін терең трагедия. Пьесаның басты кейіпкері Ажар есімді жас қыз. Ол Семей ядролық полигонының зардабынан жапа шеккен бала. Оның денесі есеймеген, санасы бала қалпында қалған. Ол әлемге бала көзімен қарайды, бірақ ішкі дауыс арқылы үлкендердің зұлымдығын, табиғатқа жасалған опасыздықты сезініп, көрерменнің жанын тебірентеді. Қызықты факт, шығармада Ажардың бейнесі нағыз тірі адам ғана емес, рухани символ. Ол ұлттың жарасы, адамзат арсыздығының айғағы, бейбітшілікке деген шексіз үміттің көрінісі. Оның балалық тазалығы зұлымдыққа қарсы үнсіз қарсылық. Неге оқу керек? Ядролық апаттың адам жанына, қоғамға, табиғатқа қалай әсер ететінін сезіну үшін. Адамзаттың прогреске мас болып, рухани түбіне түсіп бара жатқанын түсіну үшін. Баланың бейкүнә бейнесі арқылы қоғамның қатыгездігін көру үшін. Өнер мен шындықтың тоғысқан тұсындағы әдеби биікті тану үшін. Қосымша не үйренесіз? Абай елі Семей өңірінің тарихи тағдырын, кеңес кезеңіндегі полигон мәселесі мен оның шынайы зардаптарын, рухани тазалық, ар мен ұят, үміт пен күрес туралы терең мағыналарды, қазіргі әлемдегі моральдық дағдарыстың тамырын, қазіргі қоғаммен байланысы қандай? Қазіргі кезде экология мәселесі, ядролық қауіп, адамзаттың табиғатқа жасайтын қысымы өзекті болып тұр. Бұл шығарма сол зардаптардың көркем шындығы. Ажар бейнесі бүгінде әлемде қорғансыз қалған мыңдаған баланың, жапа шеккен ананың, үнсіз төзген халықтың символы.